Сәлем достар! Бүгін менің YouTube арнама түрі осындай ерекше сырны палочкаға ұқсайтын, ашытқысыз дайындалатын сырлы тоқаштардың рецепті шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер, менің YouTube арнама тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Қазір біз қамыр илейтін боламыз. Ол үшін бізге 2 жұмыртқа қажет. 2 жұмыртқаны араластырып алып, 200 грамм айран қосамыз. Және 1 шай қасық тұз, 1 шай қасық қант және 2 шай қасық разрыхитель қосамыз. Тағы да 1 рет араластырып аламыз да, үстіне 120 грамм сырымызды осындай мәде етіп өткіштен өткіземіз. Қалауларыңыз бойынша 150 грамм қоссаңыздар да болады. Видеода көрсетілгендей укроп пен петрушканы осылай тураймыз. 450 грамм ұн қосып, қамырымызды илеуге кірісеміз. Қамыр қолға жабыспайтын және қатты болмауы керек. Видеода көрсетілгендей қамырымызды жаямыз. Не қалың, не жұқада емес болуы керек, дәл осылай. Енді ұзынша етіп турап аламыз. Қызып тұрған майымызға дәл тоқаш қуырғандай етіп, қызартып қуырып аламыз. Сырлы тоқаштарымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны дәл осы жерге дейін көрген болсаңыз, менің YouTube арнама тіркеліп, комментарийге жазып кетуді ұмытпаңыз. Мінекей осылай түрі де, дәмі де ерекше болып шығады. Сіздермен болған Нұргүл.